Сыйыр жылы кіргелі облыста 39 өрт оқиғасы тіркелді. Салдарынан бір адам мерт болды. Үлкен аумақтағы өрт соңғы рет Мұғалжар ауданының Қандағаш қаласында болды. 16 қаңтар күні таңғы сағат 6 шамасында қаладағы жабық базарда от тұтанып, дереу аудандық өрт сөндіру бөліміне хабар түскен. Ғимараттың жалпы ауданы 900 шаршы метр, оның 700 шаршы метрі жанып кетті. Әзірге тілсіз жаудың шығу себебі белгісіз. Төтенше жағдай департаментінің мамандары тұрғындарға өрт қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтау керектігін тағы еске салды. Өрт 8 сағат 20 минутта шектеліп, 10 сағат 25 минутте жойылды. Өрттің жалпы ауданы 700 шаршы метр. Өрт сөндіруге Ақтөбе облысының төтенше жағдай департаментінің жеке құрамынан 43 адам, автокөлік жұмылдырылды. Зардап шеккендер жоқ, оқиға орында зерттеу сынақ зертхана жұмыс жасауда. Өрттің шығу себебі анықталуда. Ақтөбе облысының төтенше жағдай департаменті өрт қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырады. Өрт шыққан жағдайда дереу 101 немесе 112 телефондарына қоңырау шалуын сұраймыз.